Ульяна Шиловская көмек сұрауды ұят санайды. Жеті баланы өзі жеткізіп отыр. Құрылыста жұмыс істейді, ал отағасы отбасын осыдан 2 жыл бұрын тастап кеткен. Пайда табуға Ресейге кетіптіміз. Осы көктемде көпбалалы отбасы тұрған саяжай су астында қалыпты. Уақытша паналауға осы жерге келген екен. Алайда бұл жерден де кетуге мәжбүр болып отыр. Учаскелік полиция қызметкері келіп, әкімдік жертөледе тұруға тыйым салатынын айтты. Солай деп ескерту жасап кетті. Хаттама толтырып, 10 күннің ішінде кетуімді талап етті. Әйтпесе 93 мың теңге көлемінде айыппұл салады екен. Егер оны төлемеген жағдайда 45 тәулікке темір торға жабады. Жергілікті билік өкілдерін табан тоздырып, аралаудан шаршадым дейді алтын алқа иегері. Жазбаша ғана жауап қайтаратын көрінеді. Көпбалалы ана және алтын алқа иегері ретінде үй кезегінде Ульяна бірнеше жылдан бері тұрады. Пособие у меня уходит чисто на квартиру. Жәрдемақым толығымен осы пәтерге кетеді. Яғни ол сомада жетпейді. Ал менің төлейтінім 63 мың теңге. Осының барлығын әкімдікке жіберген хатымда көрсеттім. Тұрғын үй департаменті бізге тілшілерге анықтама берумен ғана шектелді. Шиловская 2016 жылдан бері шынымен де үй кезегінде тұр екен. Бірақ өкінішке орай оған ешқандай жеңілдік қарастырылмаған. Как многодетная я стою на очереди. Көп балалы ана ретінде 18016 болып пәтер кезегінде тұрмын. Сіздердің алдарыңызда ғана кезекті көріп отырмын. Көпбалалы отбасыға көмек көрсетуге бүгін балалары оқитын мектеп мұғалімдері де келді. Сабаққа қажетті керек-жарақ алып келіпті. Айтуларынша бірнеше күннен кейін мектеп формасымен де қамтамасыз етпек. Шилова бұл аз қамтылған отбасы, былтырда көмек көрсетілді. Биылда осы мектепке жол акциясы арқылы біз 5 баласына мектептің барлық ішіндегі керекті құжаттардың барлығы берілді. Енді біз қазір осы демеушілердің арқасында бізге киімдер беру керек, осы киімдерді қазір күтіп отырық. Қанша қиындық көрсе де Ульяна үмітімді үзбеймін дейді. Жақын болашақта жаңа үйге көшсем деген арманын да жасырмады. Азамат Әуесхан, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан.